Баршаңызға сәлем. Мариан шұңғымасының ұзындығы 2,5 мың шақырым, тереңдігі кемінде 11 километр. Мұндай тереңдікте не болып жатыр? Онда қандай үрдістер жүріп жатыр? Егер адам мұндай тереңдікке сүңгісе, оның денесімен не болады? Әуесқойлар жиі сүңгитін 10 метрге дейінгі тереңдік әдетте ыңғайсыздық тудырмайды. 6 метр тереңдікте дене бейтарап көтергіштік деп аталатын күйде болады. Жоғарыдан және төменнен қысым бір-бірін тепе-теңдікке келтіреді. Қозғалыссыз және өкпеде ауа бар кезде адам суға батып немесе бетіне қалқып шықпайды. Әрі қарай сүңгу тек салмақпен, арнайы құрал жабдықтар немесе қозғалыс техникасы көмегімен мүмкін болады. 10 метрден кейін қиындықтар басталады. Жоғарыдан қысым 2 есе артады. Дене тас сияқты бата бастайды. Әр 10 метр сайын қысым 1 атмосфераға артады. Адамның денесі қысыла бастайды. Ондағы қысым мен ауа қуыстары ыңғайсыздық әкеледі. Құлақ ауырады, кеуде қуысын қысады. Дайындалмаған адамға қысылып тұрған өкпемен дем алу өте қиын. Тіпті акваланг болған жағдайда да рефлекстер бұзылады. Ми тыныс алуды талап етеді. Қысылған өкпемен мұны істеу қиынға соғады. Бірақ аса маңызды ештеңе болмайды. Қарапайым құрал жабдықсыз адам суға сүңгуін тоқтатады. Өйткені өкпесіндегі ауа жетпейді. Аквалангтар су астында тыныс алуды арнайы үйренеді. 20 метрден төмен тереңдікке сүңгуге бел буған адам жер бетімен салыстырғанда 3 есе қысымға ұшырайды. Денедегі ыңғайсыздық өте қатты сезіледі. Бірақ бұл тереңдіктегі басты қиындық адамның орынсыз мінез құлқы. Қалыпты жағдайда адамдар азоты көп ауамен тыныс алады. Судың астындағы 2-3 атмосфера қысымда азот адам ағзасына қатты наркотикалық дәрі секілді әсер етеді. Дәл сол секілді тереңдіктегі азот адамның мінез құлқындағы әртүрлі ауытқуларға әкеледі. Біреу эйфорияға түседі, не болып жатқанын бақылауды тоқтатады. Басқалары қорқынышты сезінеді, үрейленеді және галлюцинацияларды көреді. Тағы біреулер есеңгіріп, енжарлыққа түсіп, есінен танып қалады. Көру аймағының тарылуы, ауырсынуға сезімталдықтың жеткіліксіздігі және бағдарланудың жоғалуы бәріне ортақ болып келеді. 20-30 метр тереңдікте мүлдем қараңғы және суық болатындығын ескерсек, өзін бақылау мен көру қабілетінің төмендеуі қауіпке толы. Дайындықсыз адамдар көбінесе масканы шешіп тастап, өліп қалып жатады. Бұл тереңдікке дейін сүңгу кезінде балондағы оттегінің үлесін арттыру арқылы шешіледі. Бірақ 60 метр тереңдікте оттегі адам үшін улы болып саналады. Ауа балоны жоқ сүңгуірлерге азот және оттегі наркозы қауіп төндірмейді. Бірақ олар демді сақтау қабілетімен шектеледі. Қазіргі уақытта тыныс алуды сақтау рекорды 11 минут. Ал аквалангсыз суға сүңгудің максималды тереңдігі 214 метр. Осы тереңдікте ауа балоны бар аквалангтар азот пен оттегі наркозының қауіпін азайту үшін газдардың арнайы қоспасын қолданады. Мұндай тереңдікте басты проблема декомпрессиялық ауру. Қысымның әсерінен газ көпіршіктері адам ағзасынан шыға алмайды. Олар тіндерге ене бастайды. Егер сіз қысымның қалыпты жағдайында жер бетіне өте тез оралсаңыз, көпіршіктер қан мен ағзада жарыла бастайды. Қан біркелкі тұтқыр болып қайнайды. Нәтижесінде қанның ұюынан ішкі қан кетуге және буын ауруларына алып келеді. Әрі қарай адам арнайы құрылғылармен сүңги алады. Себебі судағы өте жоғары қысым шелпек секілді қысып тастайды. Сүңгуір қайықпен 1 километрге дейін түсуге болады. Рекорд ресейлік Комсомольскке тиесілі, шамамен 1250 метр.
1 километрден төмен тереңдіктегі сүңгуір қайыққа 100 атмосфера қысым әсер етеді. Бұл оны сабын көпіршіктері секілді жарып жібереді. Келесі деңгей батискафтарға тиесілі. Алып қысымға төтеп беру үшін Мариан шұңғымасына түскен Челленджердің корпусының қалыңдығы 13 сантиметр болатын, ал жалпы диаметрі 1 метр және ауаның орнына арнайы көбікпен толтырылған қалтқысы болған. Челленджердің алдындағы Триест батискафы 8 километр тереңдікте жалғыз терезесі шытынай бастағандықтан төменге түсу тоқтатылған. Үлкен қысымның әсерінен пайда болатын тәуекелдер ғалымдардың қазіргі уақытта экстремалды сүңгумен айналыспауына әкелді. Олардың орнына 1000 атмосфералық қысымға төтеп беруге қабілетті басқарылатын аппараттарын қолдана отырып шұңғыманың түбін зерттеумен айналысуда. Бұл машиналарда тереңдікте жойылу қаупіне ие, бірақ бұл тек қаржылық шығындар. Ал видео қызықты әрі пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ал жаңа видеоларымызды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыз.